Қазақстанның ұлттық ядролық орталығы елде атом электр станциясын салуға ғылыми-техникалық тұрғыда жетекшілік ете алады. Әрі қажетінше мамандарымен қамтуға дайын. Бұл туралы орталықтың бас директоры Эрлан Батырбеков журналистермен болған кездесуде мәлімдеді. Қазақстан атом электр станциялары компаниясы ұйымдастырған баспасөз турымен Абай облысының Курчатов қаласына барған тілшілер тобы орталық жұмысымен танысып, оның тәжірибелік базаларында болды. Айта кетейік, биыл президент жарлығымен ғылым және техниканы дамытудағы үлесі үшін ұлттық ядролық орталықтың бір топ ғалымы мемлекеттік сыйлықтың иегері атанған болатын. 2000-нан аса адам жұмыс істейтін ұлттық ядролық орталықтың басты миссиясы атом энергетикасын бейбіт мақсатта пайдалануға ғылыми техникалық қолдау көрсету. Ғылыми тәжірибелер мен тынымсыз еңбектің арқасында 30 жылдан аса тарихы бар ғылыми мекеме әлемнің алпауыт елдері санасатын орталыққа айналған. Ғалымдар президент көтерген атом энергетикасы мәселесін аса өзекті санайды. Айтуларынша, АЭС салып, игілігін көруге бізде барлық негіз бар. По понятиям, которые выработаны, и требования, которые выработаны в МАГАТЭ, есть так называемая техника support organization, да, то есть это... МАГАТЭ-нің талабы бойынша атом электростанциясын салу үшін құрылысты жоспарлағаннан іске қосылғанға дейінгі ғылыми-техникалық мәселелерге жетекшілік ететін ұйым болу керек. Біздің біліктілігімізді көрдіңіздер. Біз АЭС-тің техникалық-экономикалық негіздемесін дайындай аламыз. Жалпы елдегі атом энергетикасы бойынша оның қауіпсіздігі жөнінен тәжірибесі бар бірден бір мекемеміз. Болашақтың энергиясы атанған термоядролық энергетика бойынша да үлкен тәжірибеміз бен біліміміз бар. Әлемнің ешбір елінде біздің токамак секілді ерекше дүние жоқ. Ондағы зерттеулер мен тәжірибелер біздің елдің ғылыми әлеуетін арттыра түседі. Ұлттық ядролық орталық құрамында бірнеше институт пен тәжірибелік алаңдар бар. Онда әлемдегі АЭС-терде болған апаттардың модулі жинақталып, қауіпсіздік шараларының алгоритмдері пысықталады. 3+ және 4-ші буындағы реакторлардың қауіпсіздігі бойынша ғылыми ұсынымдар әзірленеді. Мұнда жасалған ғылыми тәжірибе нәтижелері бүгінде өндіріске алынып, Жапонияның АЭС-терінде қолданылуда. Осы стендтің жұмыстарының арқасында Тошиба корпорациясына арнайы эксперименттер жүргізген болатын. Сол эксперименттердің нәтижесінде болашақ реакторлардың қазіргі Японияда істе жүрген реакторлардың қауіпсіздік системасына реактор астындағы кориумның тұзағын жабатын ыстыққа төзімді материалдарын таңдаған болатынбыз. Мына плакатта қазір сол эксперименттердің кейбір этаптары бейнеленген болады. Міне айтып отқан ыстыққа төзімді материалдардың екі түрі. Қазіргі кезде осы бізде ұлттық ядролық орталық мамандарымен ядролық энергетикалық реакторлардың белсенді аймағын балқумен өтетін ауыр апаттар процестерін зерттеу жұмыстары жүргізілуде. Осы жұмыстардың негізгі мақсаты осы перспективті 4-ші буынды ядролық реакторлардың белсенді аймағының қауіпсіздігін дәлелдеу, немесе оны қауіпсіздігін жетілдіру, және де ауыр апат кезінде қандай процестер болатынын зерттеу болып табылады. Қазақстан Республикасының ұлттық ядролық орталығы Семей полигоны бойынша да ауқымды жұмыстар атқарған. 10 жыл бойғы зерттеу нәтижесінде полигонға тиесілі 18 мың шаршы шақырым аумақтың тең жартысы еш залалсыз, яғни шаруашылыққа қолдануға жарайды деген қорытынды әзірленген. Данияр Болысбекұлы, Эльмира Леспекқызы, Жетісу телеарнасы, Абай облысынан.